مشكل الباري علام الأخبار. Азан KZ Ислам порталы ұсынады. والدين ما يهزم. Ұстаз Ерсін Әміре Абу Юсуфтың Құран тәпсірлері бойынша бейне дәрістерінің топтамасы. والدين ما يهزم واللي فجر زمزم والعيش ما يلزم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا وتقا وإخلاصا يا رب العالمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Иншаллах, Алла Субханала Тағаланың қалауымен Бақара сүресінің тәпсірін үйренуді әрі қарай жалғастырамыз. Біз сіздермен қасас, яғни кек алуға қатысты аятқа келіп тоқтаған болатынбыз. Бұл 178-ші аят. Алла Субханала Тағала 178-ші аятта айтады: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان ذلك تخفيف من ربكم ورحمة فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم. Уа иман келтіргендер, сендерге өлтірілгендер үшін қысас, есе қайтару, кек алу парыз етілді, жазылды. Азат үшін азат, құл үшін құл, әйел үшін әйел. Ал кім өлтірілгеннің бауыры тарапынан кешірілсе, онда өлтірген тарап жақсылыққа, шариғатқа ілесуі және оған, яғни өлік иесіне құнын көркем түрде өтеуі керек. Бұл үкім Раббыларыңнан бір жеңілдік һәм рақым. Ал кімде-кім осыдан соң шектен асса, ол үшін күйзелтуші азап болады. Алла Субханала Тағала бұл аятта бізге фиқхи мәселені баяндап жатыр. Жалпы Медине қаласында түскен, яғни мединелік сүрелердің бір ерекшеліктері, ол сүрелерде Алла Тағала бізге шариғат үкімдерін баяндайды. Меккелік сүрелерде ол нәрсе кездеспейді. Неге? Себебі Меккеде мұсылмандар әлсіз еді, олардың әлі мемлекеті қалыптаспаған еді. Ал енді мына жерде мемлекет бар, мемлекет болғаннан кейін заң бар, бағанағы адамдардың арасындағы мәселелерді шешу керек. Алла Субханала Тағала мединелік сүрелерде осылайша күнделікті өмірімізде керек болған заңдарды түсіндірді және соған қатысты аяттарды түсірді, баян етті. Бұл жерде Алла Субханала Тағала исламда басқалардан ерекше болған үкімді баяндап жатыр. Бұл кек алу, әл-қисас, есе қайтару. Алдыңғы кітап иелерінде, яһудилерде тек қана жанға жан, қанға қан деген нәрсе болды. Яғни өлтірді ме, ол міндетті түрде өлуі керек. Оларда тек қана әл-қисас, яғни кек алу, есе қайтару парыз болды. Кешірім олардың шариғатында қарастырылмаған еді. Кешіру деген нәрсе жоқ. Ал Айса алейхиссаламның шариғатында ондай сөз Библияда да келеді. Егер біреу сенің оң бетіңе ұратын болса, оған сол бетіңді тосып тұр дейді. Оларда тек қана кешірім парыз болды, кек алу, есе қайтару деген нәрсе болған жоқ. Ал біздің шариғатымызда Алла Субханала Тағала осының екеуінде берді. Яғни бұл аяттың осы яһудилерге қатысты солардың оқиғалары баяндалған сүреде түсуінің бір себебі алдыңғы шариғаттарда болған үкімді өзгертіп бізге қияметке дейін. тұрақты болатын үкімді баян ету. Одан кейін жалпы арабтар да сол алдыңғы кітап иелері секілді соларға ұқсап кетті. Кек алуда, есе қайтаруда олар шектен шықты. Арабтардың өздері де. Қалай шектен шығатын? Егер екі қабиланың арасында осындай нақақтан кісі өлтірудің себебімен дау пайда болатын болса, бір қабила екінші қабиладан дәрежесі жоғары болатын болса, яғни қоғамдық орны биік болатын болса, онда қоғамдағы орны төмен болған қауымға келіп, біз сендерден, бізден өлген адамның орнына, мысалы бір адамның орнына екі адамды, немесе бір адамның орнына 10 адамды өлтіреміз. Егер мынау төмен болған қабиладан өлтірген адам абзал болған қабиланың құлын өлтіретін болса, құлдың орнына біз азат болған адамды өлтіреміз. Әйелді өлтірген болса, әйелдің орнына ер адамды өлтіреміз деген осындай сөздерді айтатын. Тәфсир кітаптарында келеді, осы екі қабиланың, екі тайпаның арасында осындай келіспеушілік болады. Сөйтіп жиналып мәселені қараған кезде абзал болған тайпадағылар айтады: егер қаласаң үш нәрсенің біреуін таңда дейді. Не маған баламды тірілтіп бересің, немесе қорамды жұлдызбен толтырасың, немесе сол бір балам үшін сендерден 10 адамды өлтіреміз. Өлтіргеннен кейін де біз толық ақымызды алдық деп есептемейміз, үшеуінің біреуін таңда деген секілді осындай сөздерді айтатын болған. Алла субханаху тағала сол зұлымдықты жою үшін, әділдікті орнату үшін бізге осы есе қайтару, кек алу үкімін бекітіп берді. Я айюхаллазина аману, ей иман келтіргендер, кутиба алейкум, сендерге парыз етілді әл-қисас, есе қайтару. Фил қатла, яғни әлгі қайтыс болған адамдарға байланысты. Қайтыс болған адамдарға байланысты. Әл-хурру бил-хурри вәл-абду бил-абд. Азатқа азат, құлға құл, вәл-унса бил-унса, енді әйелге әйел, яғни осылайша кек алу міндет етілді дейді. Бұл жерде Алла субханаху тағала, яғни құлды біреу өлтіретін болса, оның орнына әлгі азат болған адамды өлтіреміз, немесе әйелді өлтірсе орнына еркекті өлтіреміз деген секілді осындай зұлымдық болмау үшін Алла субханаху тағала осы нәрсені айтып жатыр. Яғни азат үшін азат, құл үшін құл, әйел үшін әйел. Бұл жерде енді жалпы бір адамды, мысалы ер адамды әйел адам өлтіретін болса, жоқ, біз сендердің бұл адамды, яғни әйелдеріңді өлтірмейміз, біз орнына ер адам өлтіреміз. Құл адам өлтірсе, құлдарың керек емес, бізге орнына азат болған адамдарды өлтіреміз деген секілді сөз айтып зұлымдыққа баруды Алла субханаху тағала қайтарды. Бұл жерде азатқа азат, құлға құл дегені, яғни азат болған адамды құл өлтіретін болса, онда құлдан кек алынбайды, немесе құлды азат болған адам өлтіретін болса, онда азат адамнан кек алынбайды. Егер әйелді еркек өлтіретін болса, еркектен кек алынбайды деген сөз емес. Бұл жерде егер тікелей оқитын болсақ, сондай мағына шығуы мүмкін. Азат үшін азат, құл үшін құл, әйел үшін әйел. Яғни әйел үшін әйел өлтіріледі, еркек өлтірілмейді. Немесе құл үшін тек қана құл өлтіріледі, басы бос әлгі азат адам өлтірілмейді деген мағына шығуы мүмкін. Бірақ Алла субханаху тағала бұл жерде, яғни зұлымдыққа бармаңдар, құл үшін азат адамды өлтіреміз, әйел үшін еркекті өлтіреміз деп зұлымдыққа бармаңдар деп Алла субханаху тағала осы нәрсені айтып жатыр. Ал жалпы адамдардың жаны бір болып есептеледі. Адамдардың жан мәселесіне келгенде, рух мәселесіне келген кезде ол нәрседе тафадул, яғни артықшылық деген нәрсе жүрмейді. Артықшылық деген нәрсе жүрмейді. Яғни бір ғалым барып наданды өлтіріп қоятын болса, бұл надан ғой, бұдан пайда жоқ қой бәрібір, енді сол үшін ғалымды өлтіреміз бе, бұл әділдік емес деген секілді сөзді айтуға болмайды. Неге? Себебі жан мәселесіне келген кезде, рух мәселесіне келген кезде әйел де, еркек те, құл да барлығы бір болып есептеледі. Барлығы бір болып есептеледі. Сол үшін жалпы адамды екінші бір адам өлтірді ме, онда арасында кек алу, есе қайтару жүреді. Және яғни біздің Ханафи мазхабының ғұламалары осы мәселеде құл мен азат болған адамның арасында, әйел мен еркектің арасында қасастың, яғни есе қайтарудың жүретіндігін айтады. Енді басқа мазхабтарда құлды азат адам өлтіретін болса, онда кек алынбайды деген секілді мәселе қарастырылады. Және сол секілді мұсылман мен мұсылман еместің арасындағы мәселеде ихтилаф бар. Бірақ жалпы Ханафи мазхабы, яғни біздің мазхаб бойынша жан мәселесінде, рух мәселесінде артықшылық деген нәрсе жүрмейді. Артықшылық деген нәрсе жүрмейді. Әйелді ер адам өлтіретін болса, онда ер адамның дәрежесі жоғары ғой, әйел үшін өлтіруге болмайды деген нәрсе жоқ. Яғни бұл мәселеде ғұламалар келіседі. Ондай болатын болса, онда әл-хурру бил-хур деген секілді, уәл-абду бил-абд. Құл мәселесінде де тура сондай. Құл мәселесінде де тура сондай. Және сондай-ақ рух мәселесінде артықшылық деген нәрсенің, мынау мынадан абзал деген нәрсенің жүрмейтіндігіне тағы бір дәлел, бүкіл имамдарымыз келіседі бір ауыздан, егер бір адамды 10 адам өлтіретін болса, қосылып жабылып өлтіретін болса, онда бір адам үшін сол 10 адамда өлім жазасына кесіледі. Өлім жазасына кесіледі. Яғни мысалы біреудің үйіне 5-6 адам түсті. 5-6 адам түсті. Біреуі әлгі жарықты өшірді, біреуі есігін ашып берді, біреуі тағы басқа, немесе барлығы бірге жабылып тұрып, оны тепкілеп өлдірді. Осындай жағдайларда барлығынан бірдей кек алынады. Кек алынады. Бұл жайында Омар радиаллаху анхудың де сөзі бар. Омар радиаллаху анхудың сөзі бар. Осы бір кісіні бірнеше адам өлтіріп қойған кезде ол кісі сол сөзді айтқан. Яғни бүкіл қала бұны өлтіруде біріккен болса, бүкіл сол қаланың иелерін өлтіремін, олардан кек аламын деген сөзді айтқан еді. Алла субханаху ва тағала бізге осылайша жалпы кек алуды үкім етіп берді. Енді сонымен бірге Алла субханаху ва тағала қайтыс болған адамның иелеріне, мәйіт иелеріне кешірім ақысын да берді. Кешіру ақысын да берді. فَمَنْ عُفِيَ لَهُ مِنْ أَخِيهِ شَيْءٍ فَاتِّبَاعٌ بِالْمَعْرُوفِ وَأَدَاءٌ إِلَيْهِ بِإِحْسَانٍ. Енді ал кім өлтірілгеннің бауыры тарапынан кешірілсе, яғни бір адам екінші бір адамды өлтірді, әтейлеп өлтірді. Енді әулия-уддам, яғни қан иелері, мәйіт иелері кешіреміз деп шешім қабылдайтын болса, онда фаттибаун бил маъруф, енді келісілген құнды төлейсің деп келісті ме, соны жақсылықпен іздесін дейді, жақсылықпен алсын. Яғни артығымен, одан артық сұрап, мысалы 100 түйе ме, 100 түйе емес, бізге 200 түйе бересің, басқа деген секілді шектен шығуға болмайды. Жақсылықпен сол нәрсені талап ету керек. Уа адаун илайхи би ихсан. Және әлгі өлтірген адамда жақсылықпен оны қайтаруы керек. Яғни созып жүрместен, әні беремін, міні беремін, ақша болмай жатыр деп өтіріктен құнын төлеместен жүруіне болмайды. Енді бұл жерде Алла субханала тағала фаман уфия лаху мин ахихи деп, яғни бауыры деп жатыр. Қайтыс болған адамды бауыры деп жатыр. Бұл жерде бұл біріншіден жалпы адам біреуді өлтірумен кәпір болып кетпейтіндігін білдіреді. Себебі қайтыс болған адамның бауыры деп жатыр. Бауыры. Яғни ол мұсылман болатын болса, онда бұл да мұсылман. Одан кейін басында әйюхаллазина аману, иман келтіргендер деп жатыр. Иман келтіргендер. Яғни бұл өлген адамның отбасына және өлтірген адамға қатысты аят. Алла субханала тағала олардың барлығына иман келтіргендер деп жатыр. Барлығына бірдей иман келтіргендер деп жатыр. Ондай болатын болса, адам кісі өлтірумен кәпір болып кетпейді. Әлбетте ол Алла тағаланың алдында өте ауыр күнә болып есептеледі. Кейбір ғалымдар Ибн Аббас радиаллаху анхума секілді оған кешірім жоқ деген секілді көзқарасты ұстанған. Бірақ әхлі сүннаның негізгі ұстанымы ол адам бәрібір инналлаха ла яғфиру ан юшрака бихи ва яғфиру ма дуна залика лиман яша. Алла өзіне серік қосқанды кешірмейді, яғни кәпірлікті кешірмейді, одан басқасын қалаған адамға кешіреді деген аяттың ішіне кіреді дейді. Ал Ибн Аббас радиаллаху анхума Ниса сүресіндегі аятты дәлел етіп келтіреді. Уа ман яқтул муъмина мутааммида, кімде-кім әтейлеп мүмин адамды өлтіретін болса, фажазауху жаһаннам, оның жазасы жаһаннам, халидан фиха, онда мәңгі қалады. Уа ғадибаллаху алейх, Алланың оған ашуы болады. Уа лаана, Алла оны лағнеттейді, Алланың қарғысы болады. Уа аадда лаху азабан азима, және Алла оған өте ауыр азапты дайындап қойды деген аятты келтіреді. Ол кісі бұл аят соңғы түскен аяттардан, бұны ешқандай аят мансух еткен жоқ деді. Ол кісінің көзқарасы. Ал әхлі сүннаның негізгі ұстанымы кісі өлтіру Алла тағаланың алдында өте ауыр күнә, бірақ ол адам бәрібір кәпір болып кетпейді. Хадисте оған дәлелдерде жеткілікті. Жалпы Алла субханала тағала ол адамды қаласа күнәсі үшін азаптайды, қаласа кешіреді. Енді ол Алланың қалауына қалдырылатын мәселе, бірақ жалпы өте ауыр күнә болып есептеледі. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам бір адамның нақақтан жазықсыз қаны төгілуі Каабаның талқандалып жоқ болып кетуінен де ауыр деген еді. Бірде Каабаны айналып жүріп Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам сондай сөзді айтқан еді. Яғни сенің иісің қандай жақсы, сен қандай қасиеттісің, бірақ мұсылман адамның қаны Алла тағаланың алдында бұдан да қасиетті деп Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам айтқан еді. Енді бұл жерде жалпы кешірім мәселесі әтейлеп өлтіруге қатысты. Бұны әл-қатл амд дейді, яғни әтейлеп өлтіру. Ал егер әтейлеп өлтірмейтін болса, егер қателесіп өлтіріп қоятын болса, өлтіруді ниеттенген жоқ. Мысалы, жолда кетіп бара жатқан кезде бір адам жүгіріп шықты. Әлгі жаяу жүргінші өтетін жер, пешеходқа қызыл жанып тұр, саған жасыл жанып тұр. Сен кетіп бара жатыр едің, алдынан жүгіріп шықты. Немесе адам өтпейтін жерден біреу жүгіріп шықты, сен неңді басып, тежегішті басып үлгере алмадың да соғып кеттің, ол адам қайтыс болды. Немесе аңда жүрген кезде аңды атамын дедің, ол байқаусызда бір адамға тиіп кетті. Яғни осындай бір жағдай. Немесе бір тас лақтырдың, тас барды да тиіп кетті, құрылыста жүрген едің, құрылыста бір нәрсең түсіп кетті да біреудің басына тиді деген секілді. Яғни бұндай жағдайда егер сенде әтейлеп өлтіру ниеті болмаса, онда бұл жерде дия жүреді. Дия, яғни құнын төлеуің міндетті болады. Және құнын төлеуге ағайын туысқандар көмектеседі. Сол байқаусыздан қателікпен өлтіріп қойған адамның ағайын туысқаны көмектеседі. Әтейлеп өлтірген адам мәселесінде қисас, кек алу немесе кешіру мәселесі қарастырылады. Әтейлеп емес, әлгіндей байқаусыздан болған жағдайда Бірден құнын төлеу мәселесі қарастырылады. Ол ниеттенген жоқ өлтіруді. Ол енді мысалы 80 деген жерден Әл-Фарабидің бойында дейік, мысалы Алматыда 80 деген жерде 80-мен кетіп бара жатыр, бір адам жүгіріп шықты. Бұның не жазығы бар? Бұл басып үлгермеді, мысалы жер тайғақ болды, тағы да басқа да себептер. Бұл жерде бірден құнын төлеу мәселесі қарастырылады. Ал енді әтейлеп өлтірген кезде Алла субханаху тағала сол қайтыс болған адамның иелеріне, туысқандарына мүмкіндік берді. Қаласа кек алады, яғни жанға жан, қанға қан, әннан нәфсә бин нәфс уәл айна бил айни деп Құранда келгендей, немесе қаласа орнына құнын алады. Құны 100 түйе болып есептеледі. Құны 100 түйе. Енді бұл жерде қайтыс болған адамның иелері құнын аламыз десе, құнын аламыз. Бұны қазір өлтіргенде одан қайтыс болған адамның бала шағасына қандай пайда? Бұның әйелі қалды, кішкентай бала шағасы қалды, бұларды кім тамақтандырады? Одан да сол құны осыларға бір жәрдем болсын, әлгі баспанасыз болатын болса, баспанасын алып алсын, жағдайын жасап алсын деген секілді оймен қайтыс болған адамның туысқандары шешім қабылдады. Енді өлтіріп қойған адам, мысалы, өмірден түңіліп жүрген адам, жоқ, мен разы емеспін, бұдан да мені өлтіріңдер деді. Бұндай жағдайда қалай болады? Енді жалпы бұл ғұламаларымыздың арасында таласты мәселе. Енді басым көпшілік ғұламалар өлтірген адам разы болмаса да қайтыс болған адамның туысқандары құнын талап ете алады деді. Екінші бір ғұламалар жоқ, оған өлтірген адам келісуі, разы болуы шарт деді. Жоқ, мен еш нәрсе төлемеймін, менен кек алыңдар, мені өлтіріңдер деп тұратын болса, онда одан құнын сұрай алмайсың деген көзқарасты айтады. Жалпы яғни бұл ғұламаларымыздың арасындағы бір тартыс фиқхи мәселе болып табылады. Егер кешіріп жатса, кек алмаймыз десе, онда келіскеннен кейін не істеу керек? Жақсылықпен әлгі құнын талап ету керек. Өлтірген адам да жақсылықпен құнын қайтаруы қажет болып есептеледі. Бұл үкім Раббыларыңнан бір жеңілдік һәм рақым. Яғни қалаған адамға кек алу мүмкіндігін беру, қалаған адамға құн талап ету мүмкіндігін беру, бұл Алла Тағаладан болған бір жеңілдік, Алла Тағаладан бір мейірім, рақымдылық болып табылады. Ал кімде-кім осыдан соң шектен асса, ол үшін күйзелтуші азап болады. Яғни келісілгеннен кейін болды, құн аламыз деп екі жақ мәмілеге келгеннен кейін біреулер шығып, жоқ, мен құнға разы болмаймын, мен бәрібір өлтіремін, ол менің ағам еді, інім еді, тағы да басқа да осындай сөздерді айтып шектен шығатын болса, барып өлтірген адамды құнға келіскеннен кейін өлтіретін болса, фәләху азабун алим, ол үшін күйзелтуші азап болады деді. Және ғұламаларымыз бір ауыздан келіскен мәселелердің бірі, егер қайтыс болған адамның туысқаны барып өлтірген адамды өлтіретін болса, онда бұл адамның өзінен кек алынады. Кек алынады, қисас жасалынады. Неге? Себебі шариғатымызда самасуд деген, яғни өзінше барып үкім орнату, үкімді орындау деген нәрсе жоқ. Бұл мәселелердің барлығы қазидың мәселесі. Қазиға берілген құқық болып табылады. Қазидың адамы сол жазаны орындайды, қазидың адамы бас шабады, қол кеседі, ал жеке адамдардың бұлай жасауға ешқандай ақысы жоқ. Алла субханаху тағала олай жасайтын адамдарға күйзелтуші азап болады деді. 179-шы аятта Алла субханаху тағала айтады: «Уалакум фил қисаси хая». Әрі сендер үшін қисаста, есе қайтаруда өмір бар деді. Яғни есе қайтару кез келген мәселеде, өлтіруден бастап Қолын сындыру, басын жару, көзін шығару, кез келген мәселеде біздің дінімізде қисас бар. Кез келген мәселеде қисас бар. Яғни осы үкімде сендер үшін Алла Тағала өмір бар деді. Өмір бар. Мысалы, бір адам екінші бір адамды өлтірмекші болса, бірақ өлтірсе, өзі өлетінін білсе, ол адам кісі өлтірмейді. Және сондай-ақ кісі өлтірмесе, онда әлгі өлтірмекші болған адамның да жаны сақталады. Сонымен бірге екі жақтан араласып кететін, соның себебімен екі жақта соғыс болуы мүмкін. Арабтарда кейде осындай бір мәселенің себебімен 50-40 жылдап соғыс жалғаса беретін. Мынау мынаның бір адамды өлтіріп қойды, сонымен мыналар келеді, 10 адамды өлтіреді, кейін мыналар осылайша, яғни жылдар бойы соғыстар жалғаса беретін болған, соның себебімен қанша адамдар өлетін болған. Уалакум фил қисаси хая. Кек алуда, есе қайтаруда өмір бар дейді. Өлтірмекші болған адам үшін де, және өлтірілейін деп жатқан адам үшін де, соған араласпақшы болған адамдар үшін де, яғни барлығы үшін өмір бар. Осы үкім солардың барлығының өмірін сақтайды. Бұл Алла Тағаланың үкіміндегі даналық. Ал енді бұндай үкім жоқ жерде не болады? Келеді бір үйге, түнде кіреді, бала шағасымен барлығын қырып кетеді. Бала шағасымен барлығын қырып кетеді. Кейін оны өлтірудің орнына ондай адам өмір сүруге лайық емес. Қалайша біреудің бүкіл бала шағасын қырып кетеді, одан кейін біз оны апарамыз да, оған тамақ береміз, оған жататын жер береміз. Бір әлгендей кісі өлтірген қылмыскерге қанша шығын кетеді? Қанша шығын кетеді? Ал ол шығын қайдан алынады? Ол шығын әлгі сіз бен біздің қалтамыздан төленеді. Яғни адамдардың салығынан соларға жұмсалады. Ал ол адам өмір сүруге лайық адам емес. Ол адам өмір сүруге лайық емес. Ол ертең өлмейтін білгендіктен де барды да сондай хайуани іс-әрекетті жасады. Яғни қазір көріп отыратын болсаңыз, субханалла, жаңалықтарда кейде сондай жағдайларды көресің. Кішкентай баланы тұншықтырып өлтірген, екіншісін суға батырып өлтірген, үшіншісін пышақпен бауыздап тастаған, төртіншісін тағы басқа. Яғни бір үйде 5-6 адамды бауыздап өлтіріп тастаған, қырып тастаған. Осының барлығы не себепті? Осы қисас, яғни есе қайтару, кек алу үкімінің болмағандығынан. Ол адам адам болмайды. Оны ар жаққа барғаннан кейін әлгі түзету мекемесінде де өмір сүру өзінің қалыптасқан әлгі заңдылығы бар, басқасы бар. Ол ертең шығады да, шыққаннан кейін тағы да сол іс-әрекетін жасайды. Тағы да сол іс-әрекетін жасайды. Ұрлықпен кіргендер бар. Ұрлықпен кіріп, демалып шықты, шыққаннан кейін қайтадан сол бұрынғы алаяқтығымен айналысатын адамдарды көрдік. Түрмеде, яғни өзіміз кіріп, әлгі түзету мекемесінде сөйлескен бір адамдар, сөйлескен, сол жерде отырған кезде танысқан, кейін шығып, жазасын өтегеннен кейін қайтадан сол алаяқтығымен айналысып жүр. Яғни сондай жағдайды көрдік. Өзімізге келіп, өзін бір жерге жұмысқа кірген адам болып таныстырып, басқа қылып, сөйтіп өзімізді алдамақшы болды. Кейін іздестіріп қарасақ, оның істеп жүрген алаяқтық екен. Енді яғни жалпы ауруға қалса да әдет қалмайды демекші, адам өлтіруге үйреніп қалған адам ол ертең оп-оңай қайтадан тағы бір адамды өлтіре салады. Алла субханаху тағала айтып жатыр: «Уалакум фил қисаси хая я улил албаб». Ей ақыл иелері, кек алуда, есе қайтаруда сендер үшін өмір бар деді. Сендер үшін өмір бар. Лааллакум таттақун, тақуалық етерсіңдер. Бір тәфсирі тақуалық етерсіңдер. Екінші бір тәфсирі лааллакум таттақун, яғни адам өлтіруден сақтанарсыңдар деген тәфсирді ғұламаларымыз берген. Енді араб тіліндегі бұл жалпы балаға білімі бар, балаға ілімі, балаға әдебиет. Әдебиеттегі ең көркем сөздердің бірі осы сөз болып есептеледі. Фил қисаси хая, кек алуда өмір бар. Яғни екі сөз қандай кең ауқымды, сондай көп мағыналарды береді. Арабтар осыған ұқсаған сөзді келтірмекші болған. Әл-қатлу анфа лил-қатл, Өлім өлімді қайтарады деген секілді сөздерді айтқан. Осыған ұқсас сөзді келтірмекші болған. Бірақ бәрібір ол мына сөзге ұқсамайды. Неге? Себебі қисас деген сөзде, яғни кек алуда, есе қайтару, ол жерде ол өлтіру мәселесі де бар, және әлгі қолын шапқан, басын жарған адамға да қатысты мәселе бар. Оған да қатысты бұл кек алу деп айтылады, есе қайтару. Және одан кейін, яғни қатл сөзі, қатл өлтіру. Өлтіру деген зұлымдықпен болуы мүмкін, нақақтан болуы мүмкін. Жалпы кісі өлтіруді әл-қатл деп айтады. Ал қисас деген бұл әділдік, яғни өлтірген адамды өлтіру. Өлтірген адамды өлтіру. Сол үшін де енді бұл сөз орнында, ал бірақ әл-қатлу анфалил қатл, өлім өлімді қайтарады. Мысалы, қалайша өлім өлімді қайтарады? Мысалы, біреу нақақтан өлтірсе ше, ол қалай өлімді қайтарады? Зұлымдықпен өлтірсе ше. Ал бірақ кек алуда бұл жерде әділдікпен өлтіру бар, зұлымдықпен өлтіру емес. Тағы да басқа да ғұламаларымыз, яғни ол мәселені қарайтын болсақ, салыстырмалы түрде, мысалы, 10-15 салыстырма келтірген. Фил қисаси хаях деген сөзбен әлгі әл-қатлу анфалил қатл, яғни кек алуда өмір бар деген сөзбен өлімді өлім қайтарады деген сөздің екеуінің тең емес екендігіне ғұламаларымыз көптеген салыстырмалы дәлелдер келтірген. Иншалла осымен тоқтайық. Жалғасын Алла нәсіп етсе келесі дәрісімізде үйренеміз. Алла субханаху тағала бәрімізге пайдалы білім нәсіп етсін, білімдерімізге амал етуімізді және амалдарымыздың қабыл болуын нәсіп етсін. Субханакаллахумма бихамдика, ашһаду ан ла илаха илля анта, астағфирука ва атубу илайк.